ұлт қайраткеріне тағзым. Бүгін Елордада зиялы қауым өкілдері мен ғалымдар және жұртшылық өкілдері алаш қайраткері Смағұл Сәдуақасұлының бейітіне барып, баба рухына құран бағыштады. Ол 1933 жылы Мәскеуде жұмбақ жағдайда қаза тапты. Ал кеңес билігі денесін крематорияда өртеп жіберген. Тек 2011 жылы оның сүйегінің күлі атамекенге әкелініп, зиратқа қойылды. Отаншыл тұлға еліміздегі алғашқы жастар ұйымының негізінде қалаған. Советтік отарлау жүйесіне қарсылық көрсетіп, азғана ғұмырында елдің қамы үшін күресіп өтті. Келесі жылы Смағұл Сәдуақасұлының туғанына 120 жыл толады. Осыған орай көпшілік оның туған жері Солтүстік Қазақстан облысы Ақжар ауданына оның атын беру керек деп есептейді. Смағұлды өлтіре алған жоқ жаулары. Смағұл өлген жоқ. Оның идеясы, оның ұстанымы, оның көрсеткен үлгісі бүгінгі шеңбер. Халқы ұмытқан жоқ Смағұлды. Осын біз қазір уақытта, осыған біз куә болып отырмыз.